Мен бір қызға ғашық болған сияқтымын. Хош? Не? Қай жақтыкі? Келтез горада Қарағанды, жымиясың мен қара. Ассалаумағалейкум, Қарағанды. Хош келдің. Өзімнің құлағыңа жағым. Сарыарқа. Келеме деген аэропорт нормальный. Мүмкін деймін да? Мүмкін. Менің де ғашығым сен сияқты осы жақтан болып қалса. Ей, досым, бүкіл Қарағанды қыздар наус дейді. Негізі басқа іспен келдік, бір кішігірім армандарымыз орындалайын деп отыр қазір де. Құдай қаласа. Күнің сәтті өтсін. Ағода күннен күнге ысып жатыр ма, бірдеңе болып жатыр. История түсіріп боласың, әкемді қайтадан сразу киіп аласың. Өтірік ойнап ташы, өтірік ойнап ташы, өтірік ойнап ташы. Бері қарай, бері қарай. Түсіресе. Қанжор. Жақсы бар, ә? Ой, бетонның бұғы оңай емес. Әли! Ұйқылы ойау, байқама бұғы. Әу! Әли! Кім бар әу? Әли, тірсің ба, не қылдың? Әли! Помоги! Қаншама еңбек, қаншама тер. Бұл ситуациядан да аман есен шықтық. Неден қысылсақ та бумагадан қысылмай қағайын. Ойбай, Садыр, сен үшін до конца барам. Мен сенің досыңмын деп жүрген жандар. Мен бумагасыз туалетте қалып кеткен кезде қайда қалдыңдар? Дос болсаңдар, келіп бумага алып кеп берсеңдер болмай ма? Достарың дата болса да мен шығатқа беретін болсай. Бумага табылды. Садыр қалаға шықты, кеттік отыр. Бірақ та, жігіттер, осы Қазақстан қалаларын барлығын бірдей жақсы көреміз ғой. Бірақ та мен үшін, жүріңдерші, бір қала бір ерекше, да? Жүріңдерші. Қайырлы таң. Міне, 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 міне. Осы қала ғой, мен досым, осы қала. Қарағанды ма? Неге Қарағанды? Қатын осы жақтан ғой, просто. Ассалаумағалейкум, Қарағанды. Өй, қолым менен түрім. Өй, адамдар, осы дағыйын қадамдар. Өзе бір... Негіз Қарағандыға келудің негізі мен қатысым жоқ. Бір тілікпен келді, қазір барлығын түсінесіздер. Барбаба, ассалаумағалейкум. Қазір барлығын көрдік. Всем привет, достар, қалайсыздар. Мен кеш шықтым, бірақ ерте сәт сежерінде тұрған меше ресниц сценаристі көзімнен осы қызарып тұр. Кстати, кеше мен прямойға кіріп ақшалай сыйлықтарды ойнаттым. И соңғы рет Нұрдәуітпен кірген кезде 5000-дай адам отырды. Ал кеше Жәке өзін автокөлігін ойнатқан болатын, сол үшін Миша айтты, "Ей, прямойдан ойнатам" дедім, так как кеш болып кетті, еще 5-6 мың адам отырған соң, я решила бүгін ойнатуға барлықтарын көздерінше, егер де Алматы қаласында болсаңыздар, бүгін выходной кездесіп, қазір адрес пен и уақытты жазып кетем, и сол уақытта кездесіп, прямойға фотоға түсіп, және сіздердің көздерінше қалай ойнататын көрсетемін. Қалай барлығы әділ өтетін. Так решила, солай істейтін болдым. Сондықтан сіздерде әлі де шанс бар. Менің достарыма тіркеліп отырыңыздар. Егер Алматы қаласында болсаңыздар, келіңіздер, бірге Гелен Вагенді ойнататын боламыз. Жоқ, 7 май армияға барғандардың праздники, анау мынау. Че там, бүгін 8-і мойындарынан бір ауыр жүк түсіп, кайф болып отырсыңдар ғой. 9 март бізде де сондай болған деп шандай. Мен ойландым и бір шешім қабылдадым. Бүгін өзіме бір сыйлық жасаймын бір. Сұдойши бір сыйлық жасаймын. Көрке. Аяққа кешегі алған нәскелерді өлтіріп тұрып киіп алдық әйтеуір. Шүкір, Садыр, нәске алмағандар да бар. Деп өзім жұбатып қоямын енді. Айдай, бәрі алды. Қарағанда келу сүйеміз спорт саласы үшін жаңағы бағалар арқасында тағы осы жақты Қарағанда балалар үшін спорт саласы кішкентай болса да көмегіңіздер ғой. Ал Қарағандыға келу сүйеміз айттым, кішігірім армандар орындалады дедім. Қандай арман? Әреке, батыр боламын деген алдында білесіздер, Алматы облысында да біз аштық спорт саласы үшін. Менің інім өзі осы жақта амбассадор қарамайды көмектесіп поддержка етіп отыр, әлекең жақта ағалар арқасында. Енді неге арман деп отыр осы Дархан бауырымыздың бәрін жиналып осы жақтың Қарағандыдағы балалар үйінің спорт залына кішкентай болса да осындай заттарға әйтеуір өзіміздің көмегіміз беріп әлекең батыр баламен бірге қосылып ашып жатырмыз. Бұйырса осы жерде құдай қаласа чемпиондардан көп деген жүлдегерлер спортсмендер мықты жігіттер шығады деген үміттеміз құдай қаласа. Ал қуана берсеңіз болады, менің кішкентай тағы біздің арманымыз орындалды, балалар үйінде кішігірім тағы бір спорт зал.
База болам, алға. Бұйырса, Хабибтің қолы бар екен, Шафкат бауымыздың қолы бар екен. Кішігір мен чемпион болмасам да. Бірде қолым менен түрім. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар. Өзе біл қасын. Аспанда ауыз ұшар деген, қалай келді отыр. Габиге, аспанда ауыз ұшар. Білмейін, бірінші рет бойын деп отыр. Самой сабағымыз бәрі қарап Кезінде Бернар Вербер битіп айтып кеткен ғой, сон дейді, единственный отрезок времени дейді, когда мы чувствуем свободу дейді, когда мы видим сны, мы делаем то, что хотим дейді. Сол кеше бір андай масқара бір түстер болды, содан кейін ұйықтап, бүгін кеш шығып жатқан жайым бар. Бернар Вербер, саған рахмет осындай сөз айтқаныңа. Бүгін әйтеуір бір сылтау айтып кіріп келе жатырмын. Бірақ сол бүгін ұзақ ұйықтағаным үшін бүгін видео пост саламын. Чора! Жүнді осы түш көрсем, боқтайды мен, сау бол дейдің орнына. Аллергиктар, аллергия басталды, чо там, кім бар? Машынан айдауын айдаймыз, енді бір самомойқы кеп жуамасын, не істеп жүрміз? Досым екеміз, келдік, жуайын деп отыр. Бірақ тряпқы жоқ екен, маған тряпқы керек, а? Сосын ақша керек екен, бізге ақша салу керек екен. Біля, білмейсің оны дейдші. Машина алғанда жуып бермеп еді, енді тойшын жуып берді. Красавчик, тосын. Осылай, достарым көп бол. Тряпка жоқ, бірақ сүрттердің. I'm my chip out, man. I got this, yeah. Бүйтіп машина жуғанымыз құрсын тряпка іздеп жүрген малдым қазір. Үшінші мойкаға апара салу керек еді. Примерно 1000 теңгеге суымыз кетті. Ал тряпкаға 2000 теңге, 3000 теңге кетеді. Неғып бүйтіп қолмен жуып жүрген түсінбедім. Мойка 2000 теңгесін бересің, ішін сыртын жуып береді ғой, болды ғой. Өзіміз минусқа кіріп кетіп тұр ғой, басты емес сол да. Бірақ тряпка ол қалады деп айтты маған Балка. Бірінші рет машинаны өзім жуып отырмын. И то ішін сүртіп отырмын. Сүтіп анда сонда жуып тұру керек қой. Не ол? Мойкаға ақша құртып. Өзің жуғанға ол бөлек. Ол басқаша. Чувство басқаша. Насе, вале вайня, сег бава. Айтшы сег ба? Жоқ. Эй, бая! Сілтіна! Все, келдік, ойбай. Ойбай, бля, ренжіміз. Толик немен деген. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бауыр, қайсын. Ниетің қалу осын, бауыр? Айттым ола, бай тұрасын, 570 сұрар. Қарандар. Қай жылға? Ош. Екі миллион. Базар жоқ, полный комплектация екен. Күшті лексі жәрден. Мау бір батиялар қысап. Салам алейкум, бауырым. Салам алейкум, қай жылды? Не ол батиялар қысап, үлкен кісілер қысап. Не ол бакелер қысап. Қайда кетіп баратсың? Ойнауға кетіп баратыр екен ға. Ну ладно, жәрден. Дұрыс сүйтіп көшеде ойнау керек қой. Толик, нау корзина, нан ба полностью? Еркекше. Банан яйцы екен. Қаз көрі. Нанды әлі бірінші рет көріп көріп. Асын жекші тағанын әйел тесекші. Тес, тес, тес. Мәш. Нан, я? Байлар түсінбейсің осын әрмес. Барлықтарыңыздан кешірім тұрайым. Постын дайын болмай қалды. Самайтын болдың бүгін. Самайтын болдың бүгін ертең салам. Кеш болып кетті жүр. Сәл бір жер дұрыс болмай қалды саны. Дұрыс таватырық. Түсінен алтын іздеп отыр. Кірісіп кеткен ғой. Кірісіп кеткен ғой. Іштеңе, іштеңе. Нормально бар. Мұнда қоймайды. Не іздеп отырсың досың түсінен? Не істеп отырсың ол? Түс қой ол, түс тазылайды ол. Ма, білмеймін ғой. Қатты кірісіп отыр ғой. Қамансың ба? Неше сен, не айтсың ба, мен келісің ба? Тик-токта Анила дейтін ғой. Как, Колик? А милая рахсайсын ба? Мама. Жақсы, әдемі әлдің. Болады.
Так, мына жүрөктүн хайландар не істейміз? А вот он отырсы мынау, үрлеп отыр. Рачки. На чём мес чо там? Чо там? А на чо там цыс ма там жоқ шынды? Ой-ой, ахон, осындай, деманды. Если пакет не поместится, то капана салбатке. Давайте кушать, каза, хватит уже потеть. Это не китайский пиш-пакет, это реально казахский. Это кушал мой отец и дед. Итак, снимаем костюм, оставляем джекет, отключаем свет и встречаем Мета Хайлан! Короче, бізде ертең бұйыртса тойға фотосессия. Қиын екен да, бірақ тойға дайындалған, бірақ күшті. Я так счастлива. Күшті фотосессия шатында. Күшті фотосессия болады. Сәлем, адамдарым, қалдарыңыз қалай, мен ұйықтап жатыр деп ойлап тұрсыздар ма? Жоқ, бүгін мен бірінші рет осында сабаққа келдім. Күшті болды денем, барлығы керемет сезімде тұр. Қазір қалай болғанда сіздерге көрсететін боламын. Уже сағат 3, ал негізінде біздің сабақ сағат 1-де басталған болатын. Біз оны жасап, одан шығып, мен видеоны монтаждап салғанша сағат уже 3 болды. Сол, короче, қазір сырттамыз, үйге қайтайын деп жатырқ уже. Дала дейтін, өте күшті болып тұр погода. Шығыңыз. Ұстап қал! Мынандар тәттікен? Да, жасат ол ыстық кенде бірет мен күшті. Енді мен ауыз ашырға дейін шыдауым керек. Екін асат ол. Екеуіміз жайылатып. Негізі уже үйдемін, және де көп адам, ну, біраз адам уже айтып жатыр, әпке толып кетіпсіз, бетіңіз домалақ болып кетті деп. Я өзімде байқап жүрмін, история түсірген сайын көрем, байқайым. Ну, бірақ та енді бұрыннан артық бір ештеңе жеп жатқан жоқпын. Өз осындай уақыттар болады, менде аяқ асты толып кетемін. Наоборот, қой, қазір менде ораза, аз жеп жүрмін. Ну, білмеймін, бірақ неге солай болады, толып жатырмын осылай. Ну, арықтаймыз. Ішіндегі 2500 тұрады. Ана, ішіндегі 2500 тұрады ма? 2500 тұрады. Қарашы, сен қарашы. Менде бұндай бар ғой, қарашы. Оригинал досым диван. Дилектор көлік іздеп жатыр, уже фотосессия тойға дайындалып жатыр. Мына жерде мынандай бір көліктер алды, бір розовый, розовый ұнатпайды десем, и мынандай фиолетовый. Дальше продолжаем искать, әдемі көліктер болса жазыңдар Дилекке. Давай. Негізі Қарағандыға бір күнге ғана келген болатынбыз. Нұрдәулеттің бастауымен, кейін ағамыздың бастауымен бір детский домға енді спорт зал ашу деген ой Нұрдәулетте туып, сол ойды қазір жүзеге асырып келатыр. Сегізде қайтып Алматыға қайтамыз. Сол түсінбегендерге түсіндіріп отырмын. Дарикорн қатысы жоқ. Кішкене сосын ауырып қалдым, терлеп отырмын. Қарағанда қайтып баратыр, короче. Дархан бар. Құдайға шүкір, өзіміз әйтеуір көмек беріп, спорт зал аштық. Қаржылай болсын. Дархан қайтайын, Дархан поддержка берді сразу. От души, брат. Қабыл болсын, ет. От души, рахмет, ішіп жатырмыз. Если что, бәрі нормально болса, түскесін, салам история тағы да. Сен де шет тіл бола аласың. Мен де шет тіл бола аламын. Сен де шет тіл бола аласың. Сау, саламандар ма? Анау, мә, өзім машинасын қотырға қимай. Қотыр дейтін, қотырды жол емес. Қотырды жол, тап таза ғой, досым. Түзі жол. Анан түрін қарасы, ивей ғой. Масол ғой, масол. Бүгін Толик бауырымыздың үйіне қонаққа келдік шаңырағына. Ой, Толик бауырымыз. Жігіттер, готовимся кушать. Ал қыздар, готовим пакет. Если пакет не поместится, то қалтаңа сал пакет. Давайте кушать, қазы, хватит уже потеть. Это не китайский пиш-пакет, это реально казахский. Это кушал мой отец и дед. Итак, снимаем костюм, оставляем джекет, отключаем свет и встречаем Мета Хайлан! Эй!
тапатал майда, арбуз қала кетіп атыр. I believe I can fly. Нан, дәмін сезіп тұрсыңдар ғой, примерно. Бречки, тепшки, бетинки. Оу, бречки, шоу келсін, барып кел. Оу.